Нөмірі 717. Жақшаны ашып, өрнектің мәнін табыңдар дейді. Жаңағындай бұл жерде барлығы сандар, әріпті өрнек жоқ. Жақшаны ашамыз. Таңбалар ережесін білсек жеткілікті. 8.4. Жақшаның алдында плюс болса, жақшаның ішіндегі өзі ашылады. 8.4. Мына плюс пен минус, минус болады. 67.2. Плюс пен плюс, плюс болады. Плюс 1.6. Енді 8.4 пен 1.6 екеуінің алды плюс болып тұр ғой. Екеуін қосатын болсақ, бізде 10 болады. 10 азайтылған 67.2. Мынаны жазбай-ақ қойсақ та, бірден жауабын жазсақ та болады. Енді әртүрлі болып тұр ғой. Мынау плюс, мынау минус. 67.2-ден 10 азайтсақ, 57.2. Бірақ үлкеннің таңбасы, мынаның таңбасы қойылады. Минус 57.2 жауабы. Келесі жақшаны ашам. 93.118. Мына минус пен минус плюс болады. Плюс 5.9. Плюс 6.82. Тең болады. Енді міне, мына минус пен минус плюс болып кетті. Мына минус пен минус та плюс болып кетті. Енді 93-ке 6-ны қоссам 99. 118-ге 182-ні қоссам 1 болады, сонда мына екеуі менде 100 болады. 100-ге 5.9-ды қосатын болсам, 105.9 болады жауабы. Келесі, жақшаның алды минус болып тұр. Минус 24.117, плюс 25.13, плюс 74.17. Енді міне мына екеуі 100 болады. Сонда жазам мына жерге. Минус 24.117 қосылған 100. Енді таңбалар әртүрлі болып тұр ғой, азайтамыз. 100-ден 24-ді айтсам 76, 76-дан 100-ден 17-ді айтсам 75.183 болады. Енді келесі мына жақта жазам мына жерге. Минус 118.112, мына плюс пен минус ол минус болады 58.1, мына минус пен минус плюс болады 18.112. Енді міне мына екеуі 18.112, 18.112 азайтылып келеді, минус 100 қалады. Сосын минус 58.1. Екі теріс санның қосындысы теріс сан, минус 158.1 болады.